Хейеу, сәлем, YouTube әлем. Сіздермен бірге мен Аялуингс. Достар, бүгінгі видео бізде бұрынғы замандағы балалардың типтерімен и қазіргі замандағы балалардың типтерін салыстырып сондай видео болады, короче. Сіздер түсіндіңіздер деп ойлаймын. Так что бастайық. А еще мен өте қатты шаршап отырмын, так что ойымды жинақтай алмай жатсам, түсінесіздер деп ойлаймын. Оған причина сағат уже бірден где-то 10 кетіп жатыр. В принципе, сағат бірден 10 кетіп жатыр. А мен сіздерге ұйықтамай видео түсіріп жатырмын. На самом деле, қазіргі замандағы балалар мен бұрынғы замандағы балаларды салыстыратын болсақ, екеуінің айырмашылықтары жер мен көктей. Неге? Себебі, может, заман өзгерді деп айтатын болсақ, заман өзгермейді, ребята. Заман бұрында қандай, тура сондай да. А вот адамдар өзгереді да. Вот. И теперь біз, короче, бірінші сіздермен менің айтатыным ол балалардың жаңағы өздерінің комнаталары, жататын жерлері деген, кроваттары. Баяғы замандағы балаларда, например, кровать деген болды ма? Мен өзім, менің заманымда деген, енді мен қазіргі заман емес, мен өзім заманымда алатын болсам, менің заманымда мен қандай жерге төсек салып береді, сол жерге жата беретінмін да, жерге болса, жерге жата беретінмін, бірақ мен жерге жата алмаймын. Короче, сондай болады да, қазір бұрынғы замандағы балаларға жерге салсаң, любой бір жерге салып берсең, сол жерде жата береді. А вот именно қазіргі замандағы балаларды салыстыратын болсақ, екеулерінің де айырмашылықтары жер мен көктей. Қазіргі замандағы балаларға қай жерге салсаң, сол жерге жата бермейді. Өйткені қазіргі замандардағы балалардың талғамдары өте жоғары. Олар өздеріне кровать таңдайды, өздерінің жеке комнаталары бар, өздерінің жеке кроваттары бар, сол жерде жатады. Андай, еще өздерінің жеке постельдері бар. Ну да. Это просто так. Но на самом деле, ребята, енді білмеймін. Бірақ қазіргі замандағы балаларға любой нәрсені беріп жат десең, жерге жат десең, олар айтады, жатпаймын. Маған кровать алып бер. Енді, думаю, енді қазіргі заман сондай болғаннан кейін шығар деп ойлаймын. Екінші, бұрынғы замандағы балалар тағамдарына келетін болсақ, көбінесе енді менде бар мұның ішінде, енді нан мен май жеп, солай өскен балалармыз ғой. А вот именно қазіргі замандағы балалар ондайлар жемейді. Нанға май жағып берсең, кейбіреулер жейді, а вот кейбіреулер жемейді. Өйткені оларға уже это неинтересно. Қазіргі замандағы балалар тағам талғайды. Понимаете? Андай бір любой тамақ жей бермейді да, талғап жейді. Нағанын жейді, намаған жемейді. Барлығы тәтті жеуге құмар. Біз заманда, например, андай қатты болған жоқ. Қазіргілер андай бір айтсам екен, ашты жейді, өздерінің рамен бар. Короче, қазіргі заманға сай фастфуд жейді, сондай тағамдар жейді да көбісі. А вот қазіргідей жей бермейді да, бәрі сладости, сондай нәрселер жейді, тәттілер жейді. Солай. Үшінші. Еще олардың, например, біздің заманымызда біз не көретін едік да? Мен мысалға өзім, ну погоди, Маша Медведь көріп өскен қызбын да, бір қазақша нелерден болсақ, алдар көсек көріп өскенмін да. Балапанда неше түрлілер көретінмін. Бір күшті мультфильмдер болып жататын. Бір сондай нәрселер көріп өстім да. Ну погоди, Том и Джерри болды. Сондайлар көріп өстім. Ал қазіргі замандағы балаларға это не интересно. Олар не көреді? Олар әртүрлі нәрселер көреді. Олар әртүрлі кукла, сондай нәрселер. Или Спайдермен, Бэтмен, Халк, сондай нәрселер көреді да. Еще андай бір YouTube көреді да, еще олар. Біздің заманымыз сондай болмады ғой, хотя болса деген. Короче, олар андай көреді да. Понимаете? Ну, олардың көретіндері андай да. Әртүрлі YouTube'дағы Микки Влад бар, Синий трактор бар, андай сондай нәрселер көреді да қазіргілер. Әйсе үлкендеріне келетін болсақ, үлкен саға біздің жасымызға келгендер уже TikTok көреді. Жоқ,
биздин жасыбыздан мисалга мен ол кезде кичкентай болдум го, мисалга кичкентай кезимде мен эмне көрдүм? Мен канчалыкты класс окуп жүрсем де, 1-класс окуп жүрсем де, 2 окуп жүрсем де, ушундай Маша и Томилар көрүп жүрсем, қазіргілер TikTok көрет, как положено. Қазіргілер YouTube көрет. Өйткені қазіргілердің замандары өте күшті деп ойлаймын. Мен дамыған, бірақ біздің заманымыздағыдай ешкім өйтіп көріп отырмайды да. Иногда кішкентайлар иногда көретіндер бар, енді Маша и Медведьті. Бірақ бәрі деп айта алмаймын. А еще төртінші. Еще, ребята, қараңыздар. Мысалға бұрынғы замандағы стиль қандай болды, киіну стилі и шаштар қандай болды да. Енді мен бұл жерде балалар деген кезде ұлдарды да қыздарды да айтқым келеді. Енді бірақ ұлдарды онша білмеймін, енді ұл болмағаннан кейін, бірақ қыздарға мен көп тоқталып жатырмын да. То, что былай да, қыздардың стильдері, білмеймін. Біз ата-анамыз не береді, соны киетінбіз, жүре беретінбіз. И шашты көбінесе қыздар сол кезде хвостик етіп болады, прям жабыстырып тұрып. Или мен өзім сияқты андай шашты если өріп тастайды, 2-ге или 1-ге әйтеуір өріп жүресің да. Сондай еще оны шешпейсің еще. Сондай болдық та енді. Стиліміз сондай болды, не берді, соны кие беретінбіз, яркий киімдер киіп алып жүрдік қой. А вот именно қазіргілер таңдайды, ребята. Таңдайды. Олар жүрмейді, олар неше түрлі прическа істеп алады, то чешка екі жаққа, или как-то хвостик екі жаққа, или неше түрлі резинкалармен неше түрлі прическалар істеп алады, неше түрлі әдемі. Еще кішкентай болып атса да боянып алатындары бар. Қазіргілер стильно киінеді, өздері таңдайды бәрін. Мысалға ата-анаң алып берсең кие салмайды олар. Олар таңдайды. Олар не кигісі келеді, соны таңдап киеді да. А вот ойнайтын ойындарына келсек, ребята, біз не ойнап өстік деген ба? Енді бесіншісі ол, яғни біз ойын жайында айтатын болсақ, қазіргі балалар емес, мен бұрынғы замандағы балалардан айтайын. Менің заманымда, мысалға, менің заманым деп қоймадым ғой. Жоқ, қараңыздар. Біз не ойнадық? Бізде андай бір ойыншықтар, мягкий игрушкалармен ойнайтынбыз. Еще фишка, еще андай крышкалармен ойнайтынбыз сөйтіп атып. Еще черта, мак ойнайтынбыз да. Секіріп, атып, қазір қарасаң, ондай ойындарды ешкім ойнамайды да. Кешірім өтінем. Өйткені мен бір кішкене ауырып тұрған едім да, күшті. Сізбен қарайсыздар деп ойлаймын. Тамағым біраз ауырып тұр. Вот, қазіргі замандағы балалар ондай ойнайды деп ойламаймын, бірақ көп адамдан байқамадым. Біз еще скакалка ойнайтынбыз. Тағыдандай, мен өз басым карталарды алып алып, солармен екі жаққа бөліп тастап оларды, империя құрып солай ойнайтынмын. Еще шахмат тоже. Корольдар, как король, солай сөйтіп ойнайтынмын, көп ойнайтын, ребята. Еще тапочкалар болады ғой, соларға нелерді кіргізіп, ойнап, бүйтіп жүргізіп, ол как-то машина болатын да, мен үшін. Еще асық дейтіндер болатын. Доп ойнайтынбыз, еще скалка тақтады. Овыштарды айналдырып, сондай ойындар болды бізден, шыны керек. Тығылмаш, прятки ойнайтынбыз. Еще қол аспақ, қазіргі таңдағы балаларды көрсең, ешқай сондай ойнай бермейді. Қазіргі таңдағы балалардың ойындарына келетін болсақ, барлығы чисто телефонда ойнайды ғой, понимаете? Кішкентай болсын, хотя бы кішкентай болса да, олар телефонда ойнайды. YouTube көреді, или как-то игра ойнайды. Ал если ойыншықтармен ойнайды дейтін болсақ, неше түрлі роботтармен, машиналармен иногда ойнайды да. Сатып ала береді, бір-екі рет ойнайды, потом тастайды. Неше түрлі ойыншықтар, еще куклалар, неше түрлері, домиктармен, ондай бір. Баяғыда, например, білмеймін, қалай екенін білмеймін. Баяғыда ата-анаң не алып береді, или ата-анаң не айтады, или солар бір бәле десе, сен сразу окей. Енді ояқта окей демесің ғой, андай жарайды, деп тұрасың да. Неке білмеймін. Сондай ата-анамыз не алып береді, ата-анамыздың тағамымен киінетінбіз да. Еще ата-анамыздың айтқаннан шықпайтынбыз. Ананы алып беремін десе, қуанып кәдімгідей, оны не әперіп жатқанын білмейсің ғой ше. Қандай түрде болатынын білмейсің. Әйтеуір әперемін, бір бәле әперемін десе, сен соған мәзсің да, короче. А вот қазіргі кездегілер
хотя бы канча кичкентай болсо да вот ата ана менен салгылашып отурат да, понимаете? Мисалга канчалык олар кичкентай болсо да, мен именно кичкентайларга токтолуп атырмын. Канчалык олар кичкентай болсо да, ребята, олардын өздөрүнүн тагамдары бар да. Ата ана ананы алып берем десе, казіргілер именно цветін айтады, түрін айтады, түсін айтады, ананы айтады. Короче, өздері таңдап, бәрін айтқызып алады да. Если қазіргі замандағы, бұрынғы заманда ол жарайды, не алып берсе де балалар қабылдай береді да. Алып беру емес, бір жаққа барамыз істемес болатын. Қазіргілердің талғамдары деген енді. Если ата-анаңның саған алып бергені қазіргі замандағы балалар ұнамай қалса, мындай деп алсамайды, сразу. Басқасы ұнамайды, что это фон? Короче, сондай темалар да, понимаете? Бұрында бізде енді онша телефондан қарайды дегенде мен вообще кішкентай кезімде мүлде білмеген ғой. Енді хотя ешкім білмеді деп ойлаймын. Бәрі өздерінің миларымен как-то так. Хотя ол кезде ми жұмыс істетіп, сөйтіп істейсің ғой. Сөйтіп андай бірдеңе берсе ойбай деп жан-жақтан сұрап, сразу ол сабақты оқуға тырысып, миыңды барынша жұмыс істетіп, ол кезде вообще ондай біздің заманымызда ондай болған жоқ деген. Мен оқыған кезде ондай болған жоқ та, мен где-то 1-ші класс, 2-ші класс, 3-ші класс, 4-дай кездерде ондай менде бір интернеттен қарай салу деген тема болған жоқ. Бәрін өзіміз оқып сөйтетінбіз ғой. Вот енді осы заманға келетін болсақ қалай? Бұл заманның оқу стилі қалай? Барлығы, именно вот барлығы телефонмен да, понимаете? Телефонсыз еш нәрсе шеше алмайсың да. Бір нәрсе болса болды, телефон. Вот. ГДЗ бар, или БЖБ, ТЖВ-ның жауаптарын неше түрлі телеграм-каналдар, инстаграм-каналдар, тикток, ютуб барлығында бар да, короче. И ананы просто так соның бәрі шыққаннан кейін просто так сен аласың, оны жаза саласың, барлық сөйтеді, надеюсь. Көшіре салады, бүйте салады, сөйте салады, сонымен просто так отыра бересің. Вот, ребята, сонымен бұл видеода соңына жетті. Мен сіздермен бірге бүгін ашылып, прям өзімнің ішімдегін айтып деген бе, сондай видео түсірдім. Енді сіздерге бұл видео надеюсь ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса лайк басып, менің арнама тіркеліп қойылды, ұмытпаңыздар, мен алда әлі көп видеолар шығарамын деп мақсат қойып отырмын. Короче, солай. И өздеріңіздің ойларыңызды жаза беріңіздер, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Всем пока.